Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте оңай, тез дайындалатын, тәбет ашатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Егер де рецепт ұнаған болса, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен осындай піскен етімізді турап аламыз, солонка етіп, немесе квадрат ретінде турап алсаңыздар да болады. Кез келген піскен етті сала берсеңіздер болады. Егер де үйде артылған піскен ет болса, осылай арнайы салат дайындап жүрсеңіздер болады. Сонда ысырап болмай дәмді салат дайындайтын боласыздар. Одан соң мен тұздалған қиярды тағы да солонка етіп турап алдым. Солонка етіп тураған әдемірек көрінеді. Одан соң үстіне горох саламыз, яғни бұршақты саламыз. Мен үлкен банкіден жарты банка ғана салдым, себебі менің жасап жатқан порциям аз мөлшерде. Оның үстіне дәміне қарай тұз бұрышын саламыз. Одан соң пешіміздің үстіне табаны қойып қыздырып алғаннан кейін кунжутты себеміз. Кунжут сепкеннен кейін міндетті түрде араластырып тұрған дұрыс. Тым қатты күйіп кетпеу қажет. Араластырып тұрсаңыздар күйіп кетпей жақсы қызарып тұратын болады. Кунжутты сәл ғана қызартып аламыз. Тым қатты қызарып кетпеуі де қажет. Одан соң үстіне сұйық май немесе оливковое маслоны құямыз. Мен көз мөлшерімен ғана құйып салдым. Салаттың жасалуы өте қарапайым. Барлығын көз мөлшерімен жасай берсеңіздер болады. Одан соң соевый соусты да көз мөлшерімен құйып жақсылап араластырып алдым. Осындай кішкене шыжғырылған сияқты болып тұрады. Кішкене араластырып жіберіп, бірден пештің үстінен аламыз. Соевый соуспен кунжутты қосу міндетті емес. Егер болмай қалған жағдайда майдың өзін ғана қыздырып, дайын болған салатымыздың үстіне құя берсеңіздер болады. Бұл салатты қонақ келген кезде де тез дайындап жіберуге де ыңғайлы салат. Сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер. Мен қызанақ салуды ұмытып кеткен екенмін. Үстінен міне бірден қызанақты да салып жіберіп, барлығын жақсылап араластырдым. Қызанақ салса да өте дәмді болып, түріне әдемілік беріп тұрады. Мінекей осымен біздің шахтерский деп аталатын салатымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Тәбет ашатын, өте жеңіл дайындалатын салаттың бірі. Қазақша каналдың дамуына өз үлесіңізді қоса отырып, менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып, пікір бөліміне өз ойыңызды жазып кетуді ұмытпаңыз. Мені жоғалтып алмас үшін немесе жаңадан шыққан видеоларымды бірінші көргіңіз келсе, парақшамдағы қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Жаңа рецепт шыққан кезде бірден сіз бірінші болып көретін боласыз. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет, ас болсын.